Алимент төлеуден жалтарған 6 айыппұл төлемеген 10 және жауапсыздық танытып, жақындармен хабарласпай кеткен 4 адам табылды. Көші-қон қызметінің мамандары өңірде жүргізген жедел алдын алу шарасын қорытындылады. Бүгінде ажырасқан отбасылардың көбінде әйелдер жұбайлары тарапынан ешқандай көмек алмайтынын айтып жатады. Жауапкершілікті сезінбейтін әкелер алимент төлемейді. Тіпті өз балаларының жағдайын білуге де тырыспайды. Сол себепті көші-қон қызметінің мамандары осы жандарға іздеу жариялап, тұрғылықты жері, туыстары мен достарының мекенжайларын тексеріп шықты. Почему его как уголовника ищем? Он от меня два дня обещает утром прийти и не приходит. Тогда я сейчас, извините, тогда я сейчас буду вынужден вызвать участкового и пройти к вам домой, осмотреть, что его дома нету. Сөйтіп тәртіп сақшылары 2 күнде 62 үйді қарап шыққан. Жалпы желтоқсанның 9-ы мен 11-і аралығында облыс бойынша 113 борышкерге іздеу жарияланған екен. Оның ішінде алимент төлемеушілерге қатысты 27 адам, борышкерлерге қатысты 56 адам және 30-ға жуық туыстық қатынастар айырылғандар бар. Борышкерлер немесе алимент төлемеуші ретінде соттың шешімі кейін тәулік ішінде іздестіру ісі жүргізіледі. Болу мүмкін орындармен таныс және туыстар ортасы тексеріледі. Болу мүмкін жері анықталғанын кейін іздестіру тоқтатылып, ақпарат іздестіруді бергенге жіберіледі. Шара барысында тәртіп сақшылары 20 адамды тапқан. Ақтолқын Сұлтанханқызы облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.